Ассалому алейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге қызық ТВ арнасы. Ғалымдар, адам өлімінің алдында нені сезетін зерттеген білесіздер ме? Сондай-ақ, қазіргі ғылыми зерттеулердің нәтижесі, адам жаны тәнінен шығар алдында 30 секунд бұрын не сезеді, соны да нақты айтып бере алады. Дәрігер-невролог Кэмерон Шоу адам миына зерттеулер жасады. Науқас қайтыс бола сала, ол оның миын ашады. Мұндағы мақсаты не болғанын білу. Осылайша ол мынадай қорытынды жасайды. Ендеше, адам ажалы келмей тұрып 30 секунд алдында нені сезетін бірге білейік. Бұл ретте ғылыми зерттеулер нәтижесімен ислам дініндегі деректерді бірге айтатын боламын. Ең бірінші, адам өзінің мен деген сезімін жоғалтады, яғни өз-өзін жоғалтады. Басқара алмайды, себебі мидың қан айналымы төменге жүретіндіктен мисінен, яғни жоғар жағынан бастап өле бастайды. Бұл ең бірінші кезекте адамды адами сипаттамаларынан, негізгі мүмкіндіктерінен айырады. Сол себепті де адам ажалының келуіне 30 секунд қалғанда эмоция, ойлау секілді маңызды қасиеттерінен айырылады. Бұл жағдай тіпті кейбір адамдарда 10-шы, 20-шы секундтарда-ақ басталып кетеді. Одан кейін адамның есте сақтау қабілеті қызметі өшеді, сондай-ақ сөйлеу қабілетінен айырылады. Әлбетте, баршамыздың нақты білетін нәрсеміз бір нәрсе ғана, ол барлық адамның күндердің бір күнінде ажал құшатындығында. Ал Құран кәрімде Аллаһ тағала былай дейді: оларға айт, сендерге уәкіл етілген өлім періштесі жандарыңды алады, сосын Раббыларыңа қайта қайтасыңдар дейді. Сәжде сүресі 11-ші аят. Екінші сұрақ. Клиникалық өлім жағдайында болған адамдардың айтатын туннель соңындағы жарық деген нәрсе бар ма? Ғалымдар бұл нәрсенің бар екенін мойындағанымен, бұл дегеніміз өлімнен кейінгі өмірдің бар екенін толық дәлелдемейді дейді. Бұл сұраққа невролог дәрігер Кэмеронның жауабы мынадай: адам талып қалғанда ең бірінші байқайтын нәрсеміз көру қабілетінің күрт нашарлауы. Адам уақытша жанарынан айырылғандай болып қараңғылықты байқайды. Осыған қарап, өлім процесі де осылай басталатынын пайымдауға болады. Құран кәрімде ажалдың нақты мерзімін тек Аллаһ тағаланың орнататындығы айтылады. Сендердің біреулеріңе өлім келіп, Раббым, мені жақын бір мерзімге дейін кешіктірсең, садақа беріп, ізгілерден боламын деуден бұрын, өздеріңе берген несібелеріңді тиіс торынға жұмсаңдар. Қашан біреудің ажалы келсе, Алла оны әсте кешіктірмейді және Аллаһ тағала істегендерінің барлығын толық біледі делінеді. Бұдан шығатын қорытынды, Алла әр адамның пешенесіне санаулы ғұмыр жазады. Ажал сәті келгенде, ол тіпті бір секундқа да кешікпейді. Үшінші сұрақ. Адам өз тәнінен алшақтай ала ма? Яғни, өз тәнін тастап, жаны саяхаттай ала ма? Ғалымдар бұл сұраққа былай деп жауап береді. Клиникалық өлімді бастан кешірген адамдардың жиі айтатын оқиғалары бұл мидың алдауы дейді. Мысалы, ажал аузынан аман қалған адамдар таңға жайып нәрселерді көргендерін баяндайды. Бірі тозақты көрдім десе, енді бірі жұмақта болғанын айтады. Ғалымдар олардың көрген дүниелерінің барлығы иллюзия деген тұжырым жасайды. Ал невролог маман Кэмерон, клиникалық өлім жағдайында біздің миымыз біздің әлемімізге ұқсайтын өзге әлемді көрсетеді немесе елестетеді дейді. Адам клиникалық өлім жағдайында уақытша жанарынан айырылатындықтан оның миы кез келген нәрсені көзіне көрсетуі мүмкін дейді. Ал пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың сәлемі мен саламаты болсын, имандылар мен имансыздар да ажал сәтін бастан өткеретіндігін айтқан. Иманды адам бұл өмірден өтіп, болашақ өмірге аттанар алдында оған аспаннан жүздері күн секілді әппақ періштелер түседі. Олар қайтыс болар адамнан көз көретінде ғашықтықта отырады. Олар өздерімен бірге жұмақтың иісін де ала келеді. Сол кезде ажал періштесі оның бас жағына жайғасып, о мейірімді жан, Аллаһтың кешіріміне, рахмына бөлен деп айтады. Ал имансыз адам өмірден өтіп болашақ әлемге аттанар алдында аспаннан жүздері қап-қара періштелер түседі. Олар жұпыны көйлекте де ала келеді. Олар да көз көретінде қашықтыққа келіп жайғасады. Сол сәтте ажал періштесі оның бас жағында тұрып, о зұлым жан, Аллаһтың ашуына, ызасына шық дейді. Төртінші сұрақ. Өлім алдында адамның бар өмірі оның көзінен бір сәтте кино хронологиясы секілді зымырап өтетіні рас па? Ғалымдар бұл деректі растайды. Өлім аузында жатқан адамның ойына келетін нәрсе оның өміріндегі ең есте қаларлық қызықты сәттер болмақ.
Иерусалимдегі Хаддаса университетінің ғалымдары 7 түрлі адамды зерттейді. Олардың барлығы дерлік клиникалық өлімді бастан кешіргендер. Зерттеу нәтижесінде олардың барлығы өз өмірлерін көрген анықталған. Бірақ бұның барлығы кинокадрлар секілді көзден сымырап өтпейді. Яғни, толғаннан бастап, сол жасына дейінгі нәрселер рет-ретімен жүрмейді. Бірақ, сол адамдар санаулы секундтардың ішінде өмірлеріндегі көп нәрсені көріп үлгеретіндігі таңғалдырған. Бір әйел бірнеше секундқа созылған бұл жағдайдың өзінде құдды мәңгі болғандай әсер алғанын айтады. Ал енді бір адам достары, жақын туыстары басынан өткерген ауыр жағдайларды сезінгенін айтқан. Құрметті достар, төмендегі сілтемеде осындай клиникалық өлімді бастан өткізген адамдардың оқиғалары жайындағы видеоларды қалдыратын боламын. Сондай-ақ, сіздердің де пікірлеріңізді күтемін. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.